Ауыл кәсіпкері сол елді мекеннің дамуына үлес қосуы қажет. Облыс әкімі Айдарбек Сапаров Шалақын және Тимирязев аудандарында болып диқандармен жүздесті. Жобалық сметалық құжаттағы және нарықтағы баға қаншалықты сәйкес келеді? Кәсіпкерлер палатасында құрылыс саласына қатысты мәселелер талқыланды. Арнайы билетсіз қайын шырынын жинауға заң мен тыйым салынған. Ескертуді елемегендер айыппұл төлейді. Ең алдымен облыс әкімі Петропавл-Жезқазған бағытындағы республикалық маңызы бар тас жолында жүргізілген жөндеу жұмыстарын көрді. Былтыр 6 шақырымды құрайтын жолды қайта қалпына келтіру жұмыстарына 1 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінді. Мердігер компания бүгінгі күні соның 350 миллион теңгесін игерген. Мына тозығы әбден жеткен жолдың ұзындығы шамамен 2 шақырымды құрайды. Шұңқырлар мен ойықтардан өту үшін жүргізушілер көп уақытын жұмсап, темір тұлпарларына зақым келтіруге мәжбүр. Бұдан бөлек жөнделген жолдың өзі де сын көтермейді. Республикалық жолдардың барлығы шұңқыр-шұңқыр болып қалған. Жұмыс жоқ, инспекция тексермейді. Оның барлығы біздің мойнымыздағы жауапкершілік қой. Бірінші сіздер республиканың представителісіз осы арада. Қалай жасамақсыңдар? Енді биылғы таңда лаборатория бүкіл тексерісте. Бұл әлі жолы эксплуатацияға берілген жоқ. Бүкіл шыққан дефектілерін бүкілін өз мойындарын алып. Гарантия неше жыл? Гарантия вот в эксплуатациядан кейін 2 жыл. Асар Север жауапкершілігі шектеулі серіктестігі алқаптарда ылғал жауып жатыр. Қазіргі таңда жұмыстың 60% аяқталған. Серіктестік бұл жұмысты осы айдың аяғына дейін бітірмек. Аграрий 3000 гектар алқапқа арпа мен бидай егеді. Көктемгі дала жұмыстарына серіктестік дайын. Ал Мерген ауылындағы мына спорт кешенінің құрылысына Гермес агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өз қалтасынан 55 миллион теңге көлемінде қаржы шығарған. Кәсіпкер Сергей Окунев ауылды дамыту мен көркейту жұмыстарынан қалыс қалмайды. И в каждом селе если так будет руководитель заниматься. Ауылды жерлерде кәсіп дөңгелетіп отырған әр серіктестік басшысы елді мекеннің гүлденуіне өз үлесін қосуы тиіс. Кәсіпкерлерде әлеуметтік жауапкершілік деген болуы керек. Мектеп оқушылары үшін жағдай жасалған, асфальт төселген, үйлер салынып жатыр. Мұның барлығы ең алдымен осы ауылдың тұрғындары, осы серіктестікте еңбек ететін жандар үшін жасалып жатыр. Бірақ жергілікті фермер шеше алмайтын мәселе бар. Бұл медициналық пункті салу. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының айтуынша, жобалық сметалық құжат дайын. Медициналық нысанның құрылысы 2024 жылы қолға алынбақ. Согласно национальному проекту модернизации сельского здравоохранения, ауылдық денсаулық сақтауды жаңғыртудың ұлттық жобасына сәйкес 2024 жылы медициналық нысанның құрылысын бастаймыз. Ол үшін мектептің жанынан арнайы орын бөлініп, жер учаскесі анықталды. Өңір жетекшісі Тимирязев ауданы Степное ауылының тұрғындарымен де кездесті. Мұнда екі ірі ауыл шаруашылығы тауарын өндіруші және бірнеше шағын өндіруші жұмыс істейді. Облыс әкімі ауылды тек бірлескен күш-жігермен ғана дамытуға болатынын атап өтті. Елді мекенде жастарға арналған бос уақытты өткізу орталығы жоқ. Ауылішілік жолында сапасы сын көтермейді. Сіздердің мынау ауылдың ішінде көші биыл беріп жасайламыз деп айта алмаймын, бірақ проект дайындасын, ендігі утвержденный бюджетке қосып асфальт салуға бастаймыз ендігі жыл. Биыл Тимирязев ауданы өзінің 60 жылдық мерейтойын тойламақ. Бизнестің әлеуметтік жауапкершілік аясында ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілердің қолдауымен аудан орталығында орталық мәдениет және демалыс саябағын құру туралы шешім қабылданды. Мұнда шырша, қарағай, қайын сынды жасыл желектің 650 көшеті егілмек. Осыдан кейін заманауи орындықтар, шамдар орнату жоспарланған. Кездесу барысында өңір басшысы Айдарбек Сапаров та ағаш отырғызуға қатысты. Кейін Айдарбек Сапаров Есей агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысымен танысты. Сонымен қатар облыс әкімі ауданның ауыл шаруашылығы тауар өндірушілерімен де кездесті. Фермерлер көктемгі дала жұмыстарына әзір екенін айтты. Облыс әкімінің орынбасары Сәтжан Абылалиев өңірдің құрылыс компанияларының өкілдерімен кездесті. Жиын кәсіпкерлер палатасында өтті. Тараптар әріптестікпен мәселелерді талқылады. Бізде көп қабатты үйлер көптеп салынуда. Жылу электр орталығының қауқары шектеулі екені белгілі. Осы орайда алдағы жоспар қандай? Нысан жаңғыртыла ма? Газдандыру мәселесі қарастырылып жатыр ма? Өңір басшысының орынбасары Сәтжан Абылалиев 2022 жылы жылу электр орталығында 9 қазандық ретке келтірілгенін, оның 6-ауы күрделі жөндеуден өткенін айтты.
Бұл жұмыстар өз нәтижесін берді. Қуат ошағында өткен жылыту маусымымен салыстырғанда жабдықтарды жөндеуге кететін уақыт біршама қысқарды. Биыл нысан қожайыны жөндеу жұмыстарына шамамен 9 миллиард теңге жұмсайды. Сонымен қатар жылу электр орталығында бірінші мұржаның іргетасы салынып жатыр. Жаңа мұржаның құрылысы басталып кеткен болатын, оның құрылысын биыл аяқтап дайындайды, жылдың аяғында болады, бірақ әлі қоспаймыз, бірақ сол жұмыс жүргізіледі. Оның өзіне 3 миллиардтай қаржы бөліп жатыр. Және де қосымша былтыр жөнделмеген, или болмаса былтыр ағымдағы жөндеуден өткен қазандықтар биыл күрделі жөндеуден өтіп, келеш маусымға дайындықты осында бастап кетіп жатырмыз. Былтыр мұржа құлаған кезде жаңа құрылыстарға манағы техникалық ерекшеліктер беру тоқтатқан болатынбыз ғой. Енді бірақ біздің бүгінгі цифрларымызды көріп отырмыз. Тестің өзінің қуаттылығы 713 гигакалория болса, бүгінгі күні пайдаланып отырғанымыз 513 гигакалория пайдаланып отырмыз. Жиын барысында өзге де түйткілдер сөз болды. Қазақстан құрылысшылар одағы облыстық филиалының мүшесі Владимир Богданов салынып жатқан нысандардың жобалық сметалық құжаттамаларына қатысты мәселе қозғады. Проблема в том, что жобалық сметалық құжаттаманы әзірлеп болғанша нарықтық баға көтеріліп кетеді. Екіншіден, сметаны қайта қараудың заңды және қарапайым механизмі жоқ. Біз құрылысшылар қауымдастығы тарапынан аймақтық баға индексін енгізу арқылы баға қалыптастыру тәсілін өзгертуге негізделген дайын шешім әзірледік. Если таковой механизм будет, мы готовы это рассмотреть. Мұндай механизм болса, біз оны қарастыруға және қолдауға дайынбыз. Сіз дұрыс айттыңыз. Жобалық сметалық құжаттама нарықтағы бағаның өзгеруіне байланысты ескіріп қалуы мүмкін. Үкімет пен уәкілетті органдар тиісті шара қабылдауда. Енді жобалық сметалық құжаттаманың ықпал ету мерзімі 3 жыл емес, 1 жылды құрайды. Бұл мәселе әлі талқылауды қажет етеді. Шешімі уақыттың еншісінде. Гүлден Сембаева, Дарья Пышмынцева, Александр Янсен, МТРК. Өзге елдердің өнімі қаншалықты қауіпсіз? Стандарттарға сай келеме? Жақында тұтынушылар мен кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау қауымдастығы арнайы тексеріс жүргізді. Зерттеу үшін дүкен сөрелерінен Ресей мен Беларусь елінде шығарылған сүт алынды. Нәтижесінде мамандар бұзушылық анықтады. Шекара асырылып келген өнімдер қазақ тілінде таңбаланбаған, яғни құрамы мен жарамдылық мерзімі мемлекеттік тілде көрсетілмеген. Бұл әрине стандарттарға қайшы, бірақ соған қарамастан тауарлар сатылып келген. Нарушается факт нарушения прав потребителя на получение. Қазақстандық талап бойынша тауардың құрамы мен жарамдылық мерзімі қазақ және орыс тілдерінде жазылуы керек. Бұл туралы тұтынушылардың құқықтарын қорғау заңнамасында жазылған хаттама толтырылды. Бұзушылық жайында мемлекеттік органдарға хабарладық. Шектеу шаралары мен жазаны сол тарап қабылдайды. Алдағы уақытта тұрғындар көп тұтынатын өнім түрлеріне тағы тексеріс жүргіземіз. Қар еріп, табиғатана оянған шақта қайың шырын үшін орманға асығатындар бар. Бұған осыдан 20 жыл бұрын заңмен тыйым салынғанын білген жөн. Алайда оны көбі елей бермейді. Оған мына факт дәлел. Шамамен 1-2 сағат бұрын қаланың іргесіндегі Куйбышев орман шаруашылығында бәз біреулер болып, бірнеше ыдысты тесілген ағаш түбіне қойып кетіпті. Шырын тамшылап ағып тұр. Варварски уродуются стволы деревьев. Шырын жинауға келген адам қайынға зақым келтіреді. Өткір дүниеден түскен іс біразға дейін кетпейді. Салдарынан ағаш құрғап кетеді. Ауруға ұшырап, бірнеше жыл ішінде жапырақ жаюын тоқтатуы да мүмкін. Осы орайда айта кетейін, шырынды жинауға болады. Ол үшін орман шаруашылығынан билет алу керек. Оның құны жүздеген теңге ғана тұрады. Билет белгілі бір ормандарға ғана беріледі. Бейінді басқарма өкілінің айтуынша рұқсат қағазы тек алдағы 5 жылдың ішінде кесілетін аумақтарға рәсімделеді. Оны алу барысында шаруашылық мамандары тұлғаға шырынды жинау ережелерінде түсіндіреді. Ал заңға бағынбағандар айыппұл арқалайды. Сомасы әр түрлі. На физических лиц предусмотрен штраф в размере 10 МРП. Егер жеке тұлға заң бұлса, 34500 теңге көлемінде айыппұл арқалайды. Кіші кәсіпкерлік субъектілеріне 30, орта кәсіпкерлік иелеріне 50, ал ірі статустағы тұлғаларға 100 айлық көрсеткіш көлеміне айыппұл салынады. Қылмыстық жауапкершілік те қарастырылған. Егер азамат қоршаған ортаға айтарлықты зиян келтірсе, тиісті баппен жазаланады. Өткен жылы өңірімізде қайың шырынын заңсыз жинаудың тек 2 факті тіркеліпті. Заң бұзғандарға 50 мың теңгеден астам айыппұл салынған екен. Биыл облыста ондаған жедел алдын алу тобы құрылыпты. Олар тәртіптің бұзылмауын қатаң күзетуде.
Сурлим барысында велосипед тізгіндегі азаматты көзіміз шалды. Біз орманнан шыққанша дейін әлгі адам жолдың бойымен қалаға қарай кетіп қалды. Енді күдікке сол кісі ілініп отыр. Қайын сыртынан қатты болып көрінгенмен өте нәзік ағаш. Мына орманның ішінде біз аралап жүріп бірнеше ауру ағашты кездестірдік. Біз осылай ағашқа зардабымызды тигізе беретін болсақ, орманның ішінде ауру ағаштардың саны артатыны түсінікті. Сондықтан табиғатқа қамқор болайық. Қалар кесіндегі жайтқа қатысты басқарма өкілі Куйбышев орман шаруашылығына хабарласты. Нәтижесінде мұндағылар биылдыққа рұқсат билеті берілмегенін мәлімдеді. Жауапты сала өкілдері аумақты күзетіп, шырын үшін бірнеше қайынға залал келтірген тұлғаны анықтап көрмек. Байболат Бектемірұлы, Александр Янсен, МТРК. Мамырдың бірінен бастап саяжайларға автобус қатынайды. Қоғамда көлік күн сайын таңғы сағат 8-ден түнгі 10-ға дейін жүреді. Бау-бақшаға шығатын көліктердің саны 13. Жол жүру құны өзге қоғамда көліктердегідей 80 теңге. Қолма-қол төлесеңіз 130 теңгені құрайды. На каких-то дачных маршрутах по два автобуса будут вставать в расписание. Бір бағытта екі автобус жүруі мүмкін. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің мамандарымен, тасымалдаушы кәсіпорындарымен және бау-бақша қоғамдарының төрағаларымен жалпы жиналыс өткізілді. Онда қозғалыс кестесі талқыланып, төрағалардың өтініш бойынша түзетулер енгізілді. Осыған байланысты алдағы уақытта тағы да өзгерістер болуы мүмкін. Өсімдік егумен айналысатын жандардың көбісін автобустардың жүру тәртібі қызықтырған. Қалада 130-дан аса бағбандық қоғам бар. 300-інде 119 қоғам жұмыс істейді. Бұл 3-тен 5 соттық жерге дейінгі 30 мың учаске. Соның 95-інде су тартылған, 92 қоғам жарықпен қамтылған, 13 қоғам қалалық су жүйесіне қосылған. Бос учаскелерді алуға ниетті жандардың қарасы қалың. Жер қатынастары бөлімінің мәліметінше 700-ге жуық саяжай тіркеуде тұр. Сонымен қатар мамыр айында саяжайларға кіреберіс жолдар жөнделеді. Гүлден Сембаев, Александр Янсен, МТРК. Атмосфераны ластайтын өңірдегі ең ірі кәсіпорын облыс орталығындағы екінші жылу электр орталығы. Аталған қуат ошағына жалпы ластаушы заттар шығынның 66% тиесілі. Өзекті мәселемен экология департаменті күресіп жатыр. Жоспарланған шаруа бірнеше жылды қамтиды. Экологиялық заңнама нормаларын сақтау мақсатында акционерлік қоғам іс-шараларды қамтитын 22-26 жылдарға арналған қоршаған ортаны қорғау жөніндегі іс-шаралар жоспарын әзірледі. Оның ішіндегі ең маңыздылар олар қазандық агрегаттарды қайта құру, соның ішінде екінші буын эмульгаторларынан үшінші буынға көшу, жанармай тасымалдау цехі аспирациялық жүйелеріндегі шаң газ тазарту жабдықтарын орнату. Жоспарланған жұмыс біртіндеп атқарылып жатыр. Нәтиже де бар. Былтыр орталықтың 6 бірдей қазандық агрегатының қыздыру беттері қалыпқа келтірілген. Төккендердің арқасында көмір тұтыну көрсеткіші 22 мың тоннаға азайыпты. Сонымен қатар ластаушы заттардың шығыны да біршама төмендеген. Если сравнивать объемы выбросов загрязняющих веществ 22 года. Қолда бар сандарды салыстыратын болсақ, былтыр 21 жылға қарағанда ластаушы заттардың 27,8%-ға ашық қанын көреміз. Көрсеткіш 25,4-тен 18,3 мың тоннаға төмендеген. Кәсіпорын табиғатты қорғау мақсатында өзге де бағытта жұмыс жүргізіп жатыр. Мысалы, былтыр біздің ұйым 1400 түп көшет екті. Сөз соңында Николай Максимов жоспармен де бөлісті. Биылы кәсіпорын біраз істің басын қайырмақ. Атқарар шаруаның ішінде нөмірі 3-ші мұржаға қалдықтарды автоматты түрде есептейтін жүйе орнатуда бар. Байболат Бектемірұлы, Қазбек Арықбаев, МТРК. Александра Могильная белорустық аяқ киім жәрменкесіне асыға келген петропавлдықтың бірі. Жерлесіміз жазға аяқ киім сатып алмақ. Ол тауардың жеңіл болуына әрі ыңғайлылығына баса назар аударады екен. Телевизор узнала у себя. Мұндай жәрменкеге бірінші рет келіп тұрмын. Жаңалықтардан естіп бірден келдім. Сатушылардың айтуынша, олар осында шексенбіге дейін ғана болады. Соған дейін үлгеріп қалайын дедім. Аяғыма жеңіл аяқ киім іздеп жүрмін.
Көпшілік назарына 400-ден аса жұбаяқ кейім қойылған. Оның 200-ге жуығы жазға. Басын бөлігі ортопедиялық екенінде айта кеткен жөн. Бүгінгі күнге дейін саудагерлер 100-ге жуық жұп тауарды сатқан. Приезжаем к вам уже не первый раз. Сіздерге бірінші рет келіп жатқан жоқпыз. Бәрі біздің жәрменкемізді білет. Аяқ киімнен бөлек бізде сырт киімдер де бар. Өлшімдері 40-тан 70-ке дейін. Бағалары қол жетімді. Осы ретте айта кетейін. Қысқы тондарға 50% жеңілдік қарастырылған. Жәрменке Жамбыл Жабаев көшесі 82А мекен жайында, дәлірек айтсақ теннис орталығында қанат жайған. Тұрғындар таңғы 10-нан кешкі 7-ге дейін өздеріне ұнаған өнімді сатып ала алады. Қоса кетсек, бұған дейін Қостанайда болған саудагерлер Петропавлдан кейін Павлодарға жол тартпақ. Гүлден Сембаева, Александр Янсен, МТРК. Күніңізді тәулік бойы бойыңызға энергия беретін дәмі тіл үйрер таңғастан бастағыңыз келеме? Онда Казмяса продукт өнімін таңдаңыз. Біздің өнім сапасы тексерілген әрі арнайы таңдалған шикізаттан ғана жасалады. Өзіңізді және жақындарыңызды Казмяса продуктың дәмді тағамдарымен қуанту мүмкіндігін мүлт жіберіп алмаңыз. Біздің өнім сіздің денсаулығыңыздың, сергектіктің және күні бойы жақсы көңіл күйдің кепілі. 100 рет естігенше, 1 рет дәмін татып көріңіз. Бескөл тұрғыны Құралай Тәженова үйінен өрт шыққан кезде дереу көмекке келіп, өрт сөндіруге жәрдемдескен тәртіп сақшыларына ризашылығын білдірді. Баспананың төбесі түтіндеп жатқанын көріп қалған үй иесі жанталасып, әуелі өрт сөндірушілерге қоңырау шаламын деп 102-ге хабарласып қойған. Оқиға орнына бірінші болып тәртіп сақшылары жетеді. Белгілі болғанда үй иелері түс кезінде пеш жаққан екен. Мұржадан шыққан ұшқыннан от тұтанады. Дереу келдік, бізді әйел адам осы қарсы алды, сөндіріп айтты, осы түтін шығып жатыр, сездік, дереу баспалдақ қойдықты, төбе шатырға мінсек, үстінде үгінтілер жатыр, және қарағай жатыр, сол бықсып жанып жатыр екен. Жүгіріп келіп, анау лестницамен сол шердаққа шығып еді, түтін қап-қара, түк көрінбейді түтін. Соны шелеппен апарып, суды таскайтап, анау жігіттер көмектесіп, солай таскайтап атқанда пожарник келді. Одар тоже говорит, где-то тушили дейді екі машине. Айтады ғой, оттан судан сақтасын деп. Солай, сондай жағдай болды ғой. Енді мен рахмет айтам осы жігіттерге, которые в погонах. Звандағанда осы келе қойғандарына көп-көп рахмет айтамыз. Жүз елу жауынгер қазғатар тізіліп тұр. Қазір бұл жігіттер үшке бөлініп, шаудандағы қоғамдық тәртіпті қадағалайды. Қолдарына қаламсап ұстаған сарбаздар орындайтын міндеттерін жазу үстінде. Ереже түсіндірілді, бұйрық берілді. Жастар саптық адым бойынша қозғалыс жасады. Сарбаздарға артылған жүк ауыр. Аптаның сәрсенбі, бейсенбі, жұма және сенбі күндері олар көшелерде жүреді. 6 сағат бойы қоғамдық тәртіптің сақталуына жауап береді. Құқық бұзушылықты анықтайды. Жоғалған заттарды тауып алған жағдайда полицияға хабар береді. Іске семейлік Ерік Алпышев та тұрақты түрде қатысады. Қазіргі таңда ол 66-37 әскери бөлімінде өз борышын өтеп жүр. Шығыс қазақстан ол семей қаласына шақыртылдым. Және де осы ұлттық ұлан қатарына кіріп отырып және әскери бөлім 66-37 бөліміне түстім. Және қазіргі уақытта жедел мақсаттағы ротасында, бірінші ротасында қызметімді атқарып жатырмын. Біздің ротамызда көптеген ұлт өкілдері бар. Олармен жақсы араласамыз, және достарымыз да бар. Атап өтсек, яғни орыс ұлты бар, өзбек ұлты бар, татар ұлттары бар. Мерзімді әскери қызметшілер еліміздің түкпір-түкпірінен жиналған, қала тыныштығын қамтамасыз етіп жүрген жастар бір-бірімен тату. Сарбаздар руға да ұлтқа да бөлінбейді. Бауыр болып кеткен. Руслан Мирзарауфовтың ұлты өзбек. Азамат Қазақстан біздің ортақ үйіміз. Және еліміз үшін әрбіріміз аянбай тер төгуіміз қажет дейді. Я призвался в город Тараз. Петропавлға өз борышымды өтеу үшін Тараз қаласынан келдім. 18 жасымда маған әскерге шақырту келдім. Әскери өмірге бұрыннан қызығатынмын. Шен таққан қызметкерлерге қарап бой түзейтінмін. Еліме титтей де болсын пайдам тисе дей. Алдағы мереке күндері бұл жігіттердің жұмысы қыза түседі. Қала тыныштығын қамтамасыз ету үшін жастар күндіз-түні қызмет атқарады. 66-37 әскери бөлімде 100-ден астам өзге ұлт өкілі қызмет атқарады. Олар күн сайын жауынгерлік қызметке түсіп, өздеріне жүктелген міндеттерді абыроймен атқарып келеді.
Бүрейдің баласындай ұжым болып, барлық шараларға жұмылдыра ат салысады. Жалпы 66-37 әскери бөлімінде қазіргітан да мыңға жуық адам қызмет атқаруда. Алдыр Айтбаев, Аснури Абдулла, Қазбек Арқбаев, МТРК. Ақтабан шұбырында алқа көл сұлама. Осыдан тура 300 жыл бұрын ел басына күн тудым. Билікті бекем ұстыған Тәуке хан қайтыс болдым. 303 шаққа ыдырап билікке талас басталдым. Тау үшін талас пен тартыс кезінде жау шықты. Ауылы аралас, қойы қоралас болған жоңғарлар қазақ жеріне шапқыншылық жасады. Қазір сол оқиған Абылай хан резиденциясының мамандары ашық аспан астында кеңінен баяндауда. Найман мен қоңыратты қуып салды. Қайран жер. Жау елігіне өткеннен соң Жоңғардың Алатауы деп аталды. Оқиға желісінен бөлек мамандар зарзамың жайлы өлеңдерді оқыды. Оны солтүстік Қазақстан кәсіптік педагогикалық колледж студенттері ойып тыңдады. Узнала больше истории Казахстана. Ел тарихына үңілдік. Кездесу маған ұнады. Берері мол шара болды. Мы хотим прийти еще раз сюда. Мұндай шараларға жиі қатысқым келеді. Музейге де арнайылап келіп, аралау жоспарда бар. Бұл шараның ерекшелігі ашық аспан астында. Жалпы шараның мақсаты неде? Қазіргі жастарға, қазіргі ұрпаққа сол кездегі қазақ халқының басынан өткен қиын жағдайды түсіндіру, ол жайында мәлімет көбірек беру, ұғындыру. Одан кейін сондай қиын заманнан қазақ халқы өте тұра, яғни қаншама халқы қырылса да, қаншама қиындықтан өтіп, экономика құлдыраса да, елдің бірлігі мен тұтастығы сақталынды. Ел басына қара бұлт үйірген қасірет 1723-1727 жылдар аралығында 4 жылға созылды. Тәуке ханнан кейін 300-ді Абылай біріктірді. Осылайша елдің елдігі сақталып қалды. Алдыр Айтбаев, Қазбек Арқбаев, МТРК. Өнер қазын аялай білген, арқа сүйер ағаларға, алтын қысы қаналарға, ассалаумағалейкум. Қиялға жайып пен құпияға толы уақыт. Әдетте кітапхана кешке таман өз жұмысын тоқтатады, бірақ бүгінгі сәт мүлдем өзгеше. Облыстық кітапханада кешкі сағат 7-де бастау алған шара түнгі 10-ға дейін жалғасады. Біздің мақтан тұтатын атақты жерлесіміз алаш қайраткерлерінің бірі даңқты ақын Мағжан Жұмабаевтың туғанына 130 жыл толуына орай біздің кітапханада қасиетті қара шаңырақта бірнеше жылда бір рет өткізілетін тамаша мереке кітапхана түні өткізіліп жатыр. Бұл мереке осы жаңағы Мағжан Жұмабаевтың шығармашылығын насихаттауға, әсіресе Мағжан атамыздың өз айтып кеткен, біз өзі сеніп кеткен жастардың арасында оның шығармашылығын, оның осы халқына, ұлтына істеген қызметін насихаттау мақсатында өткізіп жатырмыз. Ән, би, айтыс, әдеби квест, конкурс, театрлық көрініс, сурет салу. Кітапханашылар әзірлеген бағдарлама ауқымды. Айтуларынша бүгін 3000-ға жуық адам келген. Ата-аналармен бірге келген балалар да аз болған жоқ. Олар шеберлік сағатына қатысып, сырнайлар көрмесінде ерекше әуен тыңдаса, енді біреулері беттерін аквагриммен безендіріп мәз. Көпшіліктің назарын аудартқан бөлме әлемдік әдебиет залы. Мұндағы шара қиял ғажайып жанрындағы Гарри Поттер туындысына негізделіп құрылған. Қызығушылығы зор, көрермендердің қарасы қалың. Қырға толы әлем жанкерлері аниматорлармен бірге квест ойнады. Мен бүгін Гарри Поттердің киімімен келдім. Киносын көрдім, кітабын оқыдым. Маған ерекше ұнайтын кейіпкер. Мына залда осы туындыға сай әдемі безендірілген екен. Кітаптары да көп. Очень весело и задорно тут дети бегают. Бүгінгі шара өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Балалардың барлығы аталған шығармамен жақсы таныс. Ойынға зор қызығушылықпен таласа қатысты. Шара алдағы уақытта жалғасын табады деп ойлаймын. Бұл түні облыстық кітапхананың жарығы көпке дейін сөнбеді. Белсене қатысқан жандар дипломмен марапатталды, әрі сыйлықтар берілді. Ақжүніс Мұхатаев, Вадим Ударисов, МТРК.